Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар. Бүгін қазақ журналистикасы үшін қаралы күн. Алматы облыстық Жетісу телеарнасының бас директоры Бейсен Құранбек 49 жасқа қараған шағында дүниеден озды. Ұлт мақтанышы, отандық телевизия тарланы, саналы ғұмырында ел мен жер дамуына ақпараттық ерен үлес қосқан тұлға. Күні кеше ғана орта толтырып жүрген азаматты бүгін жоқ дегенге ешкім сене алар емес. Бейсен Абайұлы 1971 жылы 9 желтоқсанда Кербұлақ ауданы Қызылжар ауылында туған, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті журналистика факультетінің түлегі. Еңбек жолын республикалық спорт газетінде тілші қызметінен бастады. Кейін телевидение саласына хаусты. Рахат 31 арна хабар арналарында саңлақ журналист болды. Қазақстан республикасы президенті телерадио корпорациясында елеулі еңбек етті. Кәсіби шебер, мықты маман болды. 2007-2012 жылдары, кейін 2014 жылдың қазанынан Жетісу телеарнасының бас директоры қызметін атқарды. Білікті басшылығы мен телевидение жұмысын республикалық деңгейге көтерді. Арна 2018 жылы республикалық Тұмар сыйлығын алды. 2013-2017 жылдар аралығында Қазақстан ұлттық арнасында айтуға оңай ток-шоуын, 2017 жылы Харекет бағдарламасын жүргізді. Тап осы әлеуметтік тұрмыстық бағдарламалар арқылы елге тірек, халыққа пана болды. Халық сүйіспеншілігіне бөленді, тірісінде тұлғаға айналды. Үлкенге құрмет, кішіге зет көрсетіп өтті. Алдымнан артым осын дейтін, талай шәкірт тәрбиеледі, талайға қамқор, баршаға бауырмал болды. Адам жанының емшісі адал, ақ көңіл жан еді. Бейсен Құранбектің жарқын бейнесі әріптестер жүрегінде мәңгі сақталады. Бейсен Абайұлы Құранбекпен қоштасу рәсімі ертең, таңертең Жетісу телеарнасы ғимаратында өтеді. Кешкен медаль. Соғыс ардагері Нұрғали Ысқақов биыл жеңістің 75 жылдығын атап өте алмады. Мерейтойға 2 күн қалғанда дүниеден озды. Атаулы датаға байланысты еліміз бен Ресей Федерациясы президент атынан майдангерге берілетін мерекелік медаль марқұмның жақындарына табысталды. Нұрғали Ысқақов жеңістің 75 жылдығын биыл қарсыламын деп арманда кетті. Көзі тірі болғанда ардагерге елімізде жыл сайын берілетін марапаттармен қатар Ресей Федерациясы жіберген мына мерейтойлық медаль төсіне ілінетін еді. 9 майды алдын ала күтіп, неге орталық алаңға барып мәз боп қуанып келетін. Биыл да соны тосты. Өкінішке қарай, именно сол 2 күн қалғанда ол дүниелік болып кетті. Соғыс өткеннен кейін, қайтыс болғаннан кейін 9 мамыр күні жаңағы Ресей Федерациясының келген жаңағы 75 жылдық арналған медалін алып келді. Соны көріп біз өзіміз өкіндік. Неге осы уақытына келмеді деп. Соға келсе қуанып қалар еді деп. Майдангер Алакөл ауданына қарасты Екпінді ауылында туған. 1944-46 жылы Севастополь теңіз флотында әскери борышын өтейді. Соғыстан кейін аймақ ауыл шаруашылығында еңбек етті. Еңбек ардагері колхозда өндіріс бригадирі, агроном, бас зоотехник, партия ұйымының хатшысы қызметін атқарған. Өмірлік тәжірибесімен білгенін жастармен бөлісіп отыратын. Дедушка для нас всех был нашей гордостью. Марқұм атамыз біздің мақтанышымыз еді. Алакөл ауданының құрметті азаматы. Барлығымызға үнемі ақпатасын беріп, ақыл кеңесін айтатын. Соғыс жылдарындағы оқиғаларды да әңгімелейтін. Әрине, биылғы мерейтойды қарсы алмағанына өкінішті. Атам жақындарымыздың жүрегімізде. Амин.
93 жасында дүние салған ардагердің жақындары биылғы женіс күнін еске алумен өткізді. Нұрғали Исқақовтың ескі фотоларын, бенетаспада қалған кадрларын көрді. Жақындарының айтуынша аталарының еңбек қор, отан алдындағы адал қызметі көпке үлгінеге. Ал кешке марапатымен басқа да медальдары ұрпақтары үшін ескеркіш болды. Мадина Берқызы, Ғабит Қабдырахман, Жетсу телеарнасы. Қайырымдылық жасаудың үлкен кішісі жоқ. Жетсулық ерікті жастар мақтаралдық ағайынға көмек қолын созуды жалғастырып жатыр. Тасқыннан зардап шеккен 600-ден аса адамға ауызашар азықтарын үлестірді. 14 мамыр күні су алған Төлеби ауылына да алғашқы болып жетіп, тұрғындарды эвакуациялауға қатысты. Сын сағатта аянып қалмауға бекінген 20 жас қазір тасқын болған аймақта қалпына келтіру жұмыстарына бір кісідей атсалысып келеді. Гуманитарлық көмек жиналған қоймаларда күніне 300-350 тонна азық түлік, 250 тонна құрылыс заттарын түсіріп жәрдемдесуде. Сурет сала білу үлкен өнер. Қазіргі таңда бұл саланың түрлі техникалары мен жанрлары бар. Әр суретші өзінің қиялына қарай ойындағысын салады. Талғорандық Арслан Үсенов гиперреализм жанрында сурет салған ұнатады. Толығырақ келесі бейне материалымызда. Бір қарағанда бұл жай ғана интернет желісіндегі қарапайым суреттерге ұқсайды. Бірақ бұл Талдықорған қаласының тұрғыны Арслан Үсеновтің өз қолымен қиялынан туындаған туындылары. Ол бейнелеу өнерінің гиперреализм жанрын қолданады. Адам бейнесін дәл осылай шимайлап салады. Ең басында колледжде оқып жүргенде қызыққан. Сурет салуды қызыққаннан да YouTube дегенде болады ғой. Сондай бір неше түрлін көресің деп өзім қызығып кеткен болатын. Мен де салғым келеді дегенде сөйтіп өзім үшін бір альбом сатып алып кезінде бастап сала берген ғой. Қарамайтын ондай результаттарға қазіргідей. Өзім үшін сала беретін, сала беретін, сөйтіп жылғадан жылға өзімді нетіп, практиковать етіп, развивать етіп осыған жеткен. Арсланның осы өнермен айналысып жүргеніне 4 жыл асты. Жұмыстары көздің жауын алады, көбіне адам бейнесін салады. Комикс кейіпкерлерін қағаз бетіне түсіргенді жақсы көреді. Айтуынша, бір туындыны қара қарындашпен салуға 5-6 сағат кетеді. Ал түрлі түсті бояу қолданса, 10 сағаттан аса уақыт жұмсайды. Кейгездері жұмыстың қиындығына, көлеміне, бос уақытқа байланысты 1-2 күнге дейін дайындайды. Бәрі шабыт пен қиялының ұшқырлығына байланысты, дейді ол. Таиландтың художнигі Винслоу деген. Соған қарап өте қызығып, басында қағазға салып, бит-бит қызығып салатынмын. Сосын енді Инстаграм дегенде саламды суреттерімді. Сосын оған қиыншылықтар басталды. Оған жақсы түсіретін телефон керек болды. Сосын сол неге художникке қарасам, бәрі четко шығады. И бұл қағазға салам екен, или бір программаға салам екен деп қызығып кеттім. И телефонға бір программа жазылдым. Соған шимақтап көрем деп шимақтай бастадым. Басында қатты жақсы салған жоқпын, бірақ сосын практикамен енді осы меңгеріп кеттім қазір. Арслан Жанатұлы сурет салуда бірнеше жанр мен материалдарды қолданып көрген. Қазір цифрлық техниканы пайдаланып жүр. Яғни ұялы телефон арқылы арнайы қосымшамен шимайлап салады. Барлық функцияларды қолданады. Суреттің сапасы жақсарады, ыңғайлы, дейді. Ең бастысы, кез келген жерде ұялы телефонмен сурет сала алады. Болашақта ол сурет өнерін әрі қарай жетілдіріп дамытуды көздейді. Жас қылқалам шебері болам деген жастарға да үйреткісі келеді. Елдана Серікбайқызы, Әйгерім Серікханқызы, Ерлан Азанбай, Жетісу телеарнасы. Армрестлингтен халықаралық дәрежедегі спорт шебері Әбдуәли Тастанов бір тәулікте 120 шақырым жер жүріп өткен. Ардагерлер арасында 9 мәрте Азия чемпионы осылайша өзінің бабын сынап көріпті. Сонымен қатар жастарға үлгі өнеге көрсету негізгі мақсаты болған. Әбдуәли Тастанов мамырдың 14 күні таңғы сағат 4-те Балықбе ауылынан Шаған тауына қарай жаяу сапарға шыққан. Сағатына 5 шақырым жол жүріп, кеш түсе діттеген жеріне жетіпті. Уақыты оздырмай қайтадан кері қайтқан. Биыл жасы 62-ні алқымдаса да, Рамазан айындағы ұстаған оразасын қаза қылмапты. Бұл сапар сәтті болды, дейді. Бала күнімде туып өскен жер бар. Текше деген жайлау.
соның үстінде телевышка бар, Шағантаудың төбесінде. Ең биік точка. Теңіз деңгейінен 2000 метр. Шықтым. Мұның мақсаты жаңа өзімді біріншіден тексеру, екіншіден мына жақсы күн Рамазан айында, мына ораза кезінде жаңағы мына карантин бір жағынан өсіп келеатқан жас өспірім балалар бар. Соларға кішкене үлгі өнеге болсын. Қол күреші індет сейіліп, карантин алынса, биыл күзде Алматыда өтетін Азия чемпионатында бас жүлдені жеңіп алуды көздеп отыр. Сонымен қатар ол Грузияның Батуми қаласында жалау желбірейтін әлем біріншілігінде алтын медаль алсам дейді. Мақсат айқын, қазір үйде дайындалып жатыр. Жаяу мысаның айтқаны бар, жігіттер шаман келсе маған ұқса деген. Осы жастарға жаңағы спортты серге етіп, салауатты өмір салтын ұстанып, жақсы осындай өмір сүрсе екен деймін. Әбдуәли Тастанов Көксу ауданындағы аға жаттықтырушы болып шәкірт тәрбиелейді. Олармен онлайн режимінде дайындық өткізеді екен. Басты мақсат жастарды мейлінше спортқа тартып, саламатты ұрпақ өсіру. Жарқын Нұрланұлы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Әзірге айтар ақпарат осы, біз өздеріңізбен сәлден соң қайта қауышамыз.